Айтөтек, ертең 1 наурыз күні сағат 20:30-да парламент мәжілісі сайлауына қатысатын партия өкілдері пікірсайысқа шығады. Оған Аманат партиясынан Елнұр Бейсенбаев, Ауыл халықтық демократиялық партиясынан Жигули Дайрабаев, Республика партиясынан Сырымбек Тау, Қазақстан халық партиясынан Асхат Асылбеков, Байтақ жасылдар партиясынан Азаматхан Әміртаев, Ақжол демократиялық партиясынан Берік Дүйсенбинов, Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясынан Нұрлан Әуесбаев қатысады. Пікірсайыс Қазақстан ұлттық арнасының кешкі жаңалықтарынан кейін тікелей эфирде өтеді.